Bakta әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыру бағытындағы жұмыс жүйеленді. Ол үшін Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына 1 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінген. Бұл қаражат жергілікті тауар өндірушілерге берілетін айналым ақшасы. Нәтижесі сол, коммуналдық базарларда картоп пен сәбізден келсе 94 теңгеден сатылып жатыр. Біл болған қойма 3,5 мың тонна өнім сақтауға қауқарлы. Алдымен мұнда картоп пен сәбізге іріктеу жұмыс жүреді. Әрі қарай қаладағы шағын әлеуметтік балдарлар мен сауда нысандарына барады. Тұрақтандыру қорының негізгі міндеті бағаны қауіпсіздеуге күш салу. Қазіргі таңда шығарылып жатқан картоптың бағасы 94 теңге, сәбізде 94 теңге. Бұл республика бойынша Ақтөбе қаласындағы әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын тұрақтандыру үшін жасалды және арзан бағада шығарылып отыр. Қазіргі таңда біздің тараптан осы регрет көкөніс сақтау қорында 800 тоннаға жуық картошка бар. Одан бөлек көкөніс сақтау қорында Павлодар қаласынан 1000 тоннаға жуық картошка келді. Айта кетейік, тәпкәлдіргі уақытта қоймада картоптың екі түрі бар. Ал тұрақтандыру қорынан шығарылатын олардың көлемі 5 сантиметр болу керек. Сөйтіп біз қаладағы шағын әлеуметтік базарда да болып картоп пен сәбіздің бағасын өз көлімізбен көрдік. Кешегі таңда 5 қапшық картоп, 5 қапшық морковь, сосын капуста, сұйық май келді. Енді бүгінгі таңда бар, ертеңге заказ береміз. Енді күнара 2 күнде бір береміз. Бағалары қанша? Картоп пен сәбіздің бағасы қаншадан сатып жатырсыз? Барлығын бағалары 94 теңге. А капустаның бағасы 240 теңге. Енді қазіргі таңда сұраныс бар. Қазір сұраныс бар, жайлап өтіп жатыр. Енді бас кезде халық шамалы қорқып қалды. Бас кез келгенде нашар болды картошкалар. Содан енді қазір енді шайлап-шайлап үйреніп жатыр қайтадан. Қалып қатылды ғой. Иә. Шынымен де бұған дейін тұтынушылар картоптың сапасынан секем алғаны жасырын емес. Оны сатушының өзі де растап отыр. Қазіргі таңда тұрақтандыру қорынан әлеуметтік базарға келіп түскен картоптың келісі 94 теңгеден сатылып жатыр. Бұған дейін халықтың арасында осы картоптың сапасына байланысты түрлі пікір айтылған болатын. Біз қазір бұны өз көзімізбен көретін боламыз. Енді тұтынушылар тұрақтандыру қоры арқылы шығарылатын көкөністі алаңдамай алуына болады. Табыс магазиніне мен постоянно клиентмін, уже неше жылдан бері. Товарлары былай жақсы. Қазір мен міне картопқа келдім. Картоп былай түрі, виды нормально, но 94 теңге дегесін алып жатырмыз, жақсы деп ойлаймыз енді. Былай бұрын 210 еді, 220-дан алып жүрдік. Айта кетейік, бүгінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын қалыпты ұстап тұру үшін жергілікті кәсіпкерлермен келісімшарт жасалып жатыр. Қалай десек те, көкөністің құны қол жетімді болу керек. Бұл тұрғындар талабы. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.